программамызның эсас мевзулары. Руслан Зейтулаев 12 йылы пыз жазасына махкум етілді. Avrupa Birliği Ukrayna'nın vizasız rejimini tasdikladı. Avrupa'nın kapıları Ukrayna için açıktır. Jamala akayğa çıktı. Благословить ваш життя, ваш шлюб. Це ваш перший документ на все життя. Сәлем алейкум, эфирде заман, апрельнің 26-сы, Қырымжалының 1154-ші күні студияда София Бляева чалышмақта. 12 йылағыр режим жинай колониясы. Русия махкемесі Руслан Зейтулаевге бойлы қарар чықарды. О, Русия Федерациясында ясақ етілген Хизбут Тахрир тешкілетінің іштракчысы олмақта қабатлана. Бұндан әвел Зейтулаев 7 йылық апыз жазасына махкем етілген еді. Прокурорның талабы есе 17 йылмен белгіленген еді. Бұның үшін юқары махкеме бұ ішінің янадан бақылмасына йоллады. Ростов-на-Дону шәһәрендәге Шымали Кавказ Сәрби мәхкемесе Руслан Зейтулаевке каршы үкем чыгарды. Зейтулаевке каршы сәл режимле абсханиде 12 йыл апыз җәзасы ве мәҗбүри эш ябылмасы белгеләнә. Зейтулаевның абсханиде ятма мөддәте 2017 елның апрельнең 26-сыннан сайлып башлаячактыр. О 2015 елның январьның 23-ндән 2017 елның апрельнең 25-ына кадәр вакытынча абсханиде булган адам. По 25 апреля 2017 года включительно. Адвокатлар бу карарга разы олмаганын билдирделер. О 10 күн ичинде бу карарны шикаят итмеге азырлана. Без Русия Федерациясынын юкары махкемесине шикаят мурачатын жолдожабыз. Бу карар денишмегенче Зейтулаев Ростов шаарындагы биринчи СИЗОда булуначактыр. Руслан Зейтулаевны терроризмде кабатлайлар. Ойсе бу кабатны бойнуна алмай, бунун үчүн 22 күн эвел саачлык гревини илан эткен адам. Он после заседания также заявил о том, что сағлығы феналашқаны үчүн ачлык гревини токтотканын билдирди. Резко ухудшилось его здоровье. Руслан Зейтулаев ишгал этилген Кырымда 2015-сы январь айында тутулган да. О, Русияда ясак этилген Хизбут Тахрир тешкилатынын бөлүгүнө курмасында кабатланган да. Дарина Иванютенко, Заман, АТР. Ишгал этилген Кырымда Кырым татарларга каршы репрессиялар. Бирлешек Милеттер Тешкилатынын тамыр халклар меселеси боюнча форумунун 16-нчы сессиясы Нью-Йоркта кечирилди. Украина информацион сиясет Назир Муавине менен Жапар Украина кимиятынын темсилчиси олорак чыгышта болунду. Кырым татар ватандашларым, сайлоо тамыр халклар темсилчилери. Кешкен афта Гаагада Кабарлешкен Милетлердің Халхара Махкемесі Русияны Меджлисның ғайрыдан тіклемеге ве ұрқи айрымның бұттун шекелерінің йоқытывынен бағылы қарарына ида етмеге мечбұрытты. Украина Махкеме қарарының еріне кетірілмесіне ишанды, ләкен Қырымның ишғал жәкеметі бұңа имеет бермеді. Avrupa Birliği'nin elçileri Ukrayna için vizasız rejimini takdirlediler. Nevbet Avrupa Birliği'nin nazirlerinde. Olar Ukrayna için vizalı rejimini mayısının 11-ine kanunlaştırmak gerekler. Bundan son karar imzalanıp Avrupa Birliği'nin resmi mecmuasında derçetilecek. 20 kun keçkeninin vizasız rejimi kuçke kirecek. Dveri Evropi. Avrupa'nın kapıları Ukrayna için açıktır. Şimdi karar Avrupa Birliği Şurası'nda nazirler tarafından takdirlenmek gerek. Bundan sonra ise esnas yekunlenecektir. Демир тремелер, куралар ве йол ишаретлері. Киевдеки Шулявский көпірі шымды болды. Бір ай әвелсі бұл көпірінің парчасы қопқан еді. Қопқан олса да, тамирлеу ішлері әлі да башланмады. Қазалған ерге күн пайтақтың
Окун пайтахтын мэры келген еді, тез дәмірленежегіні вады еткен еді. Виталий Кличконың енді не айтқанына Елизавета Цереградская біле. Огде йол тамырлевышлері япыла. Онын үчін сата тек 40 километр сюратын кетмек мүмкін. Бұй шаритлер Шулявский көпірінден Киевге кірген айдавжылар үчін. Февральның 27-сінде бұл көпірінің бір парчысы қопқанындан бірқаш араба зарар кетерді. О вақыт әдесе 100 берген ерге шәрінің мері келген әді. Ишчілер көпірчік кендеріні қоралаған әділер. Бұл қоралар бұл күнге же ерінде тұра. В первые сутки как обвалилось. Ишчілерні тек көпір чөккен күн көрген әдік. Бір шелер япай әділер. Ондан соң әсе қораларыны ерлештірділер. Бір Аллахның құлы йоқтыр. Сыфыр. Кімсе бір ше япмай. Көпір янында полиция патрулінев бет тұра. Көпір чөккен ерде ісе әр вақыт инсанлар жүре. Диққат етмейін біле. Чөксе чөксін, астай шымылмаз. Епет поры. Қоралар бар, ама не епайым, қайда барайым. Башқа ел йоқтыр. Базы вақытларда бақам да, бүтінбей қопачағымдан қорқам. Еді жыл әвілсі қазалы олғаны қабулы тілген, бұл көпірінің тамырлевішлері япылмаға башламады. Киевнің мэрі Виталий Кличко реконструкция лехасы азыр деп білдірді. Тамырлевішлеріні язда башладжақы кенлер. Палы бұрыш. Бұл ішінің фиаты 1 миллиард гривнадан зиеде тұтажақ, бәлкі 2 миллиард гривнада тұтар. Бізім вазифемыз тез-тез көпірні тамыр әтмек. Яғни темелі бір күн белгіленмеді ма? Күн, ай, не вақыт башлайдық? Ділік тек весі қаларыны әзірлана. Не қадар девам етеджек? Әмінім ке біз август айында әнді шәрге чыққып үшлеріні башлармыз. Роман Спиридонов, Елизавета Цереградская, Лидия Полянская, Эльдар Исматов, Эльдар Тарахташ. Заман. АТР. Русия ішғал ұлынған Донбас әкенлеріне мәдді ярдым көрсетмек керек ме? Бойле Суалнен, Радио Свобода журналистлері Москва әкенлері веші әрмұсафырлеріне мұраджат еттілер. Менімде Русия өз халқына ярдым көрсетмек керек. Чүнкі әм Луганск, әм Донецте, бізім Русия, бізім Украина адамларымыз жоқ. Әрбірісінің рухы, белкеде Русия инсанның рухы, әркес өз айлесіні севе. Біз әсе Совет бірлігінде доғдық ве біз о вақытларыны қатырлаймыз. Менімде әпіміз аға қардашымыз ве асылында бұтын дүнияда тыншылық олмақ керек. Бұны асылда мұзакере етмеме керек, әрбір алда ярдым олмақ керек. Асылында девлет ішінде бұ дженке пара не сарф етмек керек. Пара үлкевелі халқ ей яшамасы үшін керек. Әлбетте керек ме? Бұнда даада жүдді проблемалар бар. Менімде Русия ішғал жедір ве о территорияларыны запт етті, қырымны да запт етті. Өзлері қабатылылар. Біз ішғал желеріміз мен белесем. Яни біз дегілді Путин ве оның акимиеті ішғал же. Ве бізден нефрет еткенлері доғырудыр, қабатыларымыз бар. Умумен бұтын ерде ве дүнияда проблемалар бар. Әм Украина, әм Сурияды. Әлбетте бұ девлетлерге ярдым етмек керек. Джамалам ақайға чықты. Украина ерджесі Қырым татар қызы Сусана Джемаладинова ве Қырым сәкені Сейд Бекир Сулейманов некях қылдылар. Мерасим Киевде ерлешкен Ислам медени меркезінде өткерілді. Тәфсілетлі жа Левхамыздан сейріте білесіңіз. Елен Джамала бейяз ұзон назик ойаланған антерде. Киев Сидбекир Сулейманов мили Қырым татар ұрбасында. Джамиде оларыны имам Саид Исмагилов қаршылай. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббиль аламин.
Эвленов тетбара никях мусульман әдетлеріне көре кечті. Екі тарафтан шатлар тек әркеклер. Башта имам ана-бабалардан, сонра есе яшлардан разылық сұрады. Никях вақтында Киев келінге махар, яне той бақшышны бағышламақ керек. Вы обговоривали шлюбный подарок. Що ми запишемо? Добре. За вашим бажанням. Яшлар учкере ось разылығыны берділер. Имам оларыны ақай ве апай деп илан етті. Оголошую вас чоловіком і жінкою. Тойда яшларының ана-бабасы ве туғанлары олды. Джамаланың қарбабасы қырымдан келіп оламады. Торанны ана-бабасындан қайырлады. Дедушка тоже, он, наверное, переживает так же вместе с нами это. Ну, вот приеду, все расскажу, все покажу. Он сразу мне сказал, что в любом случае друг другу надо уже уступать. Моя мечта сбылась. Я очень рад за это. И желаю им счастья, и мира, и согласия. Я его люблю. Очень хороший у нас зять. Чтобы они жили. Радостно, безусловно. Радостно. Рада за детей. Машалла. Аллах бахтларын версин. Брохлымыз вар инде, хызмыз да вар. Брох. Яшларны ахатенде. Бір никахнен қарт олып, бақытлы олсынлар да бізлеріні қуандырып бақытлы етсіндер. Түркиеден Жамаладың татасы Эвелина келді. Тойда о, ақай ве баласынен олды. Мы очень ждали, кого же все-таки выберет наша любимая Сусаночка. Слава Богу, чоку шкур, достойного жениха выбрала. Дай Бог им счастья, Аллах зуну-зуну мірвешсін, мутлыме сүдетсін. Хеберлікте мутлы яшасынлар. Никах тедбара ярам сат девам етті. Бұндан сон келін Киев ве Сойсоп тойға йол алдылар. Эльвина Сидулаева, Слямпинка, Заман АТР. Бұл вақытқа сонке хабарымыз әдіне в бетекі әңіларымыза көрішмек өзіре.